Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Ақтау қаласында күн бұлтты, жауын шашын, найзағай ойнауы мүмкін. Күндіз ауа температурасы плюс 28-30 градус, ал түнде плюс 23-25 градус, нөлден жоғары. Ақтөбе қаласында термометр көрсеткіштердің бойынша күндіз плюс 24-25 градус жылы болады, ал түнде плюс 14-16 градус нөлден жоғары. Мұнайлы өлке Атырау қаласында күндіз ауа температурасы плюс 31-33 градус, ал түнде плюс 22-24 градус нөлден жоғары. Байқоңыр қаласында күндіз ауа температурасы плюс 31-33 градус, түнде плюс 21-23 градус. Емдік қасиетке толы көл жағалауындағы Балқаш қаласында күндіз плюс 25-27 градус, түнде плюс 19-21 градус. Жезқазған қаласында ауа температурасы күндіз плюс 29-31 градус, түнде плюс 17-19 градус. Көмір алқабы бар Қарағанды қаласында күндіз ауа температурасы плюс 24-26 градус, түнде плюс 11-13 градус, нөлден жоғары. Көркем қала Көкшетауда ауа температурасы плюс 21-23 градус, түнде плюс 11-13 градус, нөлден жоғары. Қостанай қаласында аздап күн бұлтты, найзағай ойнауы мүмкін, күндіз плюс 20-22 градус, түнде плюс 14-16 градус. Қызылорда қаласында жауын-жасын ауа температурасы күндіз плюс 29-31 градус, түнде плюс 18-20 градус. Еліміздің солтүстік аймағындағы Павлодар қаласында аздаған жауын-жасын күндіз плюс 19-22 градус, түнде плюс 6-8 градус. Петропавл қаласында аздаған жауын-жасын болуы ықтимал. Ауа температурасы күндіз плюс 16-18 градус, түнде плюс 9-11 градус. Семей қаласында күн ашық, күндіз плюс 18-20 градус жылы болады, түнде плюс 7-9 градус. Талдықорған қаласында жауын шашын күндіз плюс 25-27 градус, ал түнде плюс 16-18 градус, нөлден жоғары. Тараз қаласында күн азда бұлттануы мүмкін. Күндіз ауа температурасы плюс 25-27 градус болады, ал түнде плюс
плюс 14 градус. Теміртауда күн азда бұлттануы мүмкін. Күндіз плюс 23-25 градус, түнде плюс 11-13 градус. Шамасында. Елі мекен Түркістан қаласында найзағай ойнауы жауын шашын ықтимал күндіз 25-27 градус, түнде плюс 17-19 градус. Еліміздің батысындағы Орал қаласында ауа температурасы күндіз плюс 22-24 градус, түнде плюс 12-14 градус. Шығыс Қазақстан орталығы Өскемен қаласында күн жауын шашын болуы ықтимал. Күндіз плюс 14-16 градус, түнде плюс 4-6 градус, нөлден жоғары. Шырайлы Шымкент қаласында күн ашық, ауа температурасы күндіз плюс 23-25 градус, түнде плюс 14-16 градус. Алматы қаласында күн бұлтты, жауын шашын, найзағай ойнауы мүмкін. Күндіз ауа температурасы плюс 21-23 градус, түнде плюс 16-18 градус. Жас қаламыз бас қала Нұр-Сұлтанда күн ашық. Синоптиктердің болжамы бойынша күндіз плюс 25-27 градус, түнде плюс 12-14 градус. Ауа райы қандай болса да жайлы киініп, дұрыс тамақтануға кеңес беремін. Күнделікті ас мәзіріңізге түрлі түсті орам жапырақты қосуды ұмытпаңыздар. Түрлі түсті орам жапырақты витаминдер мен минералдық заттар көп, сондықтан оны балаларға, сырқат адамдарға береді. Оны пісіріп және қуырып жейді. Түрлі түсті орам жапырақтың сөлін тіпті ерте заманда өкпе ауырғанда қолданған. Асқазан, тыныс алу және зар шығару жолдары ауырғанда көмектеседі. Сіздер үшін ауа райы болжамын ұсынған Қазақстан Медиа Академиясы және Нұралы Пірмағамбет. Амандықта жүздескенше. Сау болыңыздар! Мы хотим, чтобы наши дети росли счастливыми и жизнерадостными, ярко раскрывали свои таланты, развивали красивую и правильную речь, легко общались на любую интересную тему, смело выступали на публике и перед телекамерами, уверенно владели актерским и ораторским мастерством и при этом сохраняли свою индивидуальность и неповторимость. Казахстанская медиа-академия. Курс «Ведущий интервьюер. Дети». Стань медийной личностью. 317-19-86. Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».